Алата жұртына оралғысы келетін шетелдегі ағайын енді Қазақстан азаматтығын алу үшін 4 жыл елде тұруы міндетті. Президент қол қойған еңбек мигранттарына қатысты заңда осындай талап бар. Дегенмен елде жүрген оралмандар көштің тоқтамасына сенімді. Олар үкімет ағайынды алысқа тастамайды, қол ұшын созады деген сенімді. Елімізге оралған 1 миллион оралманның шетелде 5 миллионға жуық ағайыны қалды. Олардың арманы ата жұрт қоралу. Кеңестік жабық қоғамда тоқтамаған көшке азаматтық 4 жылда беріледі деген талапта кедергі болмас дейді ағайындар. Бірақ олардың айтуынша, үкімет ел ішінде жүріп тұруына, жұмысқа тұруына енді құжаттай көмек берсе. Мына дүниежүзі қазақтар қауымдастығының атынан, сыртқы істер министрлігінің атынан Қазақ көлігі дейтін көлік болды. Осы Қазақ көлігімен біз көптеген жерлерде тиімділіктермен жүретін болдық. Енді қазіргі жағдайда сол сыртқы істер министрлігі бола ма, ішкі істер министрлігі бола ма, осындай бір тиімді бір шеттен келген, жат жұрттан келген қандастарымызға бір саясат болса, немесе осындай бір куәлік болса. Жалпы оралманды квотадан қаққан азаматтық алуын ауырлатқан заң жобасын экономика және бюджет жоспарлау министрі Ерболат Досаев дайындап шыққан еді. Квотаны жойсақ, елге ағылып келетін ағайында есеп болмайды деп те сәуегейлік танытқан. Біз әдейі сол квотаны алып тастап отырмыз. Өйткені келетін адамдарға көптеу келу керек дейміз. Бүгін квотада соның ішіне кірмек сыймай жатыр ғой. Сосын квотаны алып тастасақ, бәрі қағаздарын жіберіп, біздің жаңа ағаларымыз Апаларымыз бәрі осы жаққа келе алатын деп мүмкіншілікті ашып отырмыз. Осылайша сөз саптаған министрді сол кезде депутаттар маңдайынан сипап шығарып салған еді. Қалалылар көтермеген мәселені тілшілер қабырғасынан қойған еді. Министр жел аяқтығымен қашып құтылды. Ал дүниежүзілік қазақтар қауымдастығының төраға орынбасары оралманға берілетін азаматтықты жұмыс іздеген кезбенікімен теңестіруге болмайтынын айтқан. Жалпы Қазақстанға көшіп келіп жатқан Азаматтарға дұрыс талап, ал қазақ ұлтының этникалық қазақтарға біз қайта жеңілдіктер жасауымыз керек. 5 жыл емес, 2-3 айдың ішінде азаматтығын алуға жағдай жасауымыз керек. Қалай десек те, жоба заңға айналды. Осы күнге дейін ата жұртқа түрлі себеппен орала алмағандар енді үкіметтен көмек күтіп отыр. Олардың айтуынша, елге келер ағайын Қазақ мемлекетінің шаңырағына уық болып қадалып, кереге болып жайылып, әлеуетін арттырмаса кемітпейді. Болат Мүрсәлім, Руслан Ербота, Информбюро.